Жанның айнасы 30 жылдан астам қолына майлық кенептің қаламы түспеге жатқан Сергей Зоров есімді отандық суретші өмірінде бірінші рет көрме ұйымдастырды. Алматылық өнерсүйер қауымның назарына ол ең таңдамалы туындыларын тарту етіпті. Түркменстанның шөлді алқабында дүниеге келген Сергей Зоров бар ғұмырын Орта Азияның табиғатын зерттеуге арнапты. Оның айтуынша ертең ұрпаққа естелік ретінде тәрбиелік маңыз зор естеліктер қалдыру үшін сурет салуды тоқтатпау керек екен. Бір қызығы өнер иесі бірінші рет көрерменнің назарына мына автопортреттерді ұсынып отыр. Если где-то задаваться целью. Мен 2 жасынан бастап сурет сала бастасам керек. Әке-шешем менің өнерімді бірінші рет байқады. Менің басты арманым солтүстік мұзды мұхитты бейнелеу. Жалпы алматылық көрерменнің назарына мен табиғат пейзаждарын алып келдім. Жақсы әсер қалдырады деп сенемін. Мысалы, суретшінің мына туындысын әрбір алматылық бірден таниды. Көкжиекке батқалы жатқан күннің шұғыласын шебер бере білген суретші қазақ даласына ғашық екенін жасырмады. Оның әріптестері де Сергейдің өнерін биік бағалайды екен. Сергей Васильевич Зоровтың көрмесін ұсынып отырмыз. Бұл кісі бірінші көрмесі, өзі жаңағы художественный колледжді бітірген болса да, осы көрмесін жасамаған екен осы күнге дейін. Енді бұл жерде мынау бірінші көрмесі. Өмірінде бірінші рет бірінші көрмесі болып тұр. Бүгін көрмеге 40-тан астам портрет ілінді. Ол пейзаж, натюрморт, табиғат тақырыптарына арналған. Ұйымдастырушылардың айтуларынша, автордың еңбектері Германия, Австрия, Турция елдерінің көрмелеріне де қатысып жатыр. Самат Нұрланбекұлы, Талап Сағымбаев, Алматы телеарнасы.